келін босағадан аттап түскенде отқа май құйғызу қазақтың тәңірлік сенімге иланған кезінен, бәлкім одан да ертеректен келе жатқан ежелгі дәстүрі. Бұл дәстүрдің ислам шариғатымен байланысы жоқ. Ескеретін басты мәселе, тәңірлік сенімнен қалған арым-тыйымдардың қазіргі күні ғұрыптық жағына сақталып, сенімдік жағы мазмұны мүлде өзгеріп кетті. Ақ босағаттап, отқа май құйып жатқан қазіргі келіндер бұл ырымды от пен майға табынғандықтан емес, ата-баба дәстүрін құрметтегендіктен, бұрынғы соңғының жолы деп жасайды. Яғни, қазақы танымда қалыптасқан шырағым сөнбесін, отым өшпесін деген игі тілекпен отқа май құяды. Оттың өшпеуі, шырақтың сөнбеуі қазақ үшін азаматының, отбасының аман болуы, шаңырағының шайқалмауы, ел-жұрттың тыныштығы дегенді білдіреді. Сонымен қатар, көшпенді қазақ елі үшін оттың өшпеуі тәжірибелік мәнге де ие болған. Үнемі оттық табыла бермейтін, шақпақ таспен от тұтата алмай қиналатын көшпенді бабаларымыз түнгі оттың қоламтасын күлге көміп, таң атқанша сөніп қалмауын қамдаған. Таңертең от өшпеген үйдің жылуы кетпейді, от тұтата алмай қиналмайды, дәрет суы дайын тұрады, ас суын да жылдам даярлайды. Яғни, әрбір ісінің берекесі болады. Сондықтан, оттың өшпеуі сол үйдегі келіннің ширақтығын, ептілігін, іске икемділігін көрсетеді. Оты өшіп қалғандар әдетте таң атпай асығып үсігіп, көрші үйлерді мазалап, қоламта сұрап жүреді. Қазақтың асығыс жүрген адамға от ала келдің бе дейтіні осыдан шыққан. Осы тәжірибе мен тағылымның барлығы отқа май құю үрдісінде жинақталған. Бұл ғұрыптың астарында отқа май құйған от қалай лауласа, өмірде солай жайнай берсін деген ырым да жатыр. Ырым бөлек те, наным бөлек. Ырым нанымның тікелей көрінісі болса, қазақ екеуіне екі атау бермес еді. Ырымда осылай етсе, солай болады деген үзілді-кесілді сенім емес. Осылай етсек, солай болса екен деген тілек, ниеттену, сұрау тұрады. Оның бәрін адам жақсылықтан үміт күтіп жасайды. Ал жақсылықты жалғыз жаратушының ғана беретінін атамыз қазақ, жамандық көрсем өзімнен, жақсылық көрсем Құдайдан деп бір ауыз сөзбен бекіткен. Ізгі ниетпен жасалған ырымдарды пайғамбарымыздың да құптағаны. Жаман ырым исламда жоқ, бірақ маған жақсы ырым, жақсы сөз ұнайды деген хадистен аңғарылады. Ал отпен аластау келін түскенде ғана емес, ел көшкенде, жаңа қонысқа келгенде, адам науқастанғанда, назарланғанда, тағы да басқа жағдайларда жиі қолданылатын ғұрып. Оттың тазартқыш күші, дезинфекциялаушы әсері ежелден белгілі. Ал қазіргі психотерапияда оттың жағымсыз энергияларды жоюға әсер ететіні дәлелденіп, кеңінен қолданылуда. Көптеген ырым-тыйымдардың негізінде ғылыми медициналық астар, этикалық гигиеналық ұстаным бар екені белгілі. Ақты төкпе, малды теппе, күлді шашпа, көкті жылма, күн батарда ұйықтама, ай толғанда жолға шықпа секілді ырым-тыйымдардың негізгі мәнін түсіну кімге болса да қиын емес. Бір ғана ай толғанда жолға шықпау ырымы осы кезеңде жер бетіндегі сулармен бірге адам қаны да тасайтынын, сондықтан адамдардың қақтығысқа, жанжалға бейім тұратындығын білгендіктен айтылған сақтандыру сөз болып табылады. Сондықтан, жақсылықтан үміттендіретін, ізгі істерге жетелейтін, жан дүниеге сенім ұялататын жағымды ырым-тыйымдар ұлт дүниетанымының ажырамас бір бөлігі ретінде өмір сүруге құқылы. Ал біз назарымызды ғасырлар сынынан өтіп болған қазақ дүниетанымын тергеп тексеруге емес, ұлт тұтастығына, рухани құндылықтарға, дін мен дәстүр бірлігіне қатер төндіретін құбылыстармен күреске аударуымызға жетті.